Және осы студия төріне таныстығы өте жақсы жалғасып жатқан екі жан бар. Соның бірі бүгін студияға келді. Дарина мен Есімханның қандай жаңалықтары бар? Дарина өз айтып берсін, ал Есімхан онлайн байланыс арқылы шығып өзі баяндап бере жатар. Сондықтан студиямызға тентек қызымыз Дарина келсін. Қалды? Дена ханым, сәлеметсізбе, Сұлтан Бэнд, операторлар. Білмеймін, неден бастауға. Не болып қалды тағы да? Осы жол не болды енді? Барлығы жақсы еді ғой. Демалыс күндерінде сіздердің видеоларыңызды көрдім Инстаграмда. Жақсы, әдемі болған сияқты еді барлығы? Я таныстық күшті болды, бірақ та ұрсып қалдық. Кішкентай мәселе үшін. Ал қандай мәселе енді өзің айтып бер. Не болып қалды, кім кінәлі? Жаңағы ештеңке айта алмаймын. Мен ойымша, егер де басынан бастап осындай мәселе үшін ұрсыстық, мүмкін какой-то уже знак. Белгі? Белгі, иә. Енді Дарина, сендер ел алдында танысып жатырсыңдар, иә? Біздің жоба, білесің, көрерменнің назарында жүретін жоба. Сондықтан таныстық басталды, бір мәселе пайда болды, ол мәселенің қандай екен айтып кетуің керек. Өйткені біз өзіміздің көрерменіне еш нәрсені жасырмаймыз. Және ол дұрыс емес, жасырған. Қандай кішкентай мәселе? Қалай десем, кеше, мен осы выходной күні үйде отырдым, ауырдым, шыққан жоқпын ешқайда. Бірақ та кешке қарай кеше маған стористер жіберді. Рамазан, бір қыз, Есімхан бірге жүрді. Жәрәт, там мүмкін там видео түсірді. Содан кейін маған Инстаграмға келді, то что анал қыз Есімханның үйінде деп, соған кішкене ашуландым. Өйткені көрмеден неприятна болы сәпшен, неғып осы қыз Есімхан қасында жүр деп, Есімханға айттым, егерде саған бәрі бір болса, жүрет, ол айтып, жоқ, мен осы қызбен жүрмейм, жай видео түсірдік деп, я көрі, не үшін сол қызды сен үйге әкелдің дедім. Я білем, сенің үйің. Бірақ та маған неприятны то, что адамдар Инстаграмда жазып жүр, осы қыз Есімхан үйінде жүр деп, соған ұрсып қалдық. Айттым, өзің біл, келесің ба, келмейсің ба деп. Бірақ екеуі жай ғана таныс, иә? Түсінгенім бойынша сол видеоның мәселесімен үйіне де кіргізді әлде? Мен білмеймін, мен сұраған жоқпын, дұрсап та сөйлескенде жоқпыз кеше. Айтты, сен Рамазанға сенесі қой, Рамазан сенің досың. Біз сәлі жұп емес, біз үштіп еперед табу әчетілісі деп, сол сияқты сөздер. Есімханы? Да. Қызық, Есімханға құсамайды. Өте сондай ұстамды, байсалды жігіт сияқты еді бір көзге. Білмеймін. Мүмкін раз жай ғана видео болды, бірақ та маған ұнаған жоқ сол мәселе. Өйткені ауырған кезде де жазған жоқ. Ойладым, жарайды, жазбаса мүмкін қолы бос емес. Бірақ та кешке қарай сторис көргенде обидно болды. Не үшін, егер де уақыты болмаса, не үшін осы қызбен Рамазанмен жүр. Бірақ та кішкене Рамазанға да ренжілемін, өйткені Рамазан досым ғой. Неліктен маған Рамазан звондаған жоқ. Айтып, Дарина осынай, осынай, біз видео түсірдік, сол жай ғана там тамақ ішіп. Айтса, мүмкін мен басқаша түсініп едім. Сол, кішкентай мәселеден ұрсып қалдық. Иә, кішкентай мәселе, бірақ енді саған қатты тиген сияқты, иә? Және осындай мәселе неге қайталана береді? Сенде барлығы жақсы болып кете бастаған кезде, әйтеуір бір нәрсе шығады. Қалай ойлайсың, себебі неде? Білмеймін. Я бір жағынан дұрыс, өйткені біз Есімханмен жұп емес, біз тек қана таныстық үстіндеміз.
Білмеймін. Бірақ егер болашақта барлығы жақсы жалғасып жатса, үміттенем жақсы жалғасатынына. Енді ол әлеуметтік желіде байқасам, біраз сонда видеолар түсіруге әуес бала, е? Қыздармен де түсірсе, ертең сенің көзқарасың қалай болады? Жоқ, мен тыйым саласың ба? Жоқ, қарсы емеспін, егер де маған Дарина солай осы қызбен біз видео түсірдік деп алдын ала ескертсе, как-то жарайды, қарсы емеспін, бірақ та басқа адамдардан естуге маған кішкене неприятно болды. Қызық жағдай. Енді оның тарапынан да шындықты есту керек сияқты. Бәлкім ол сол шынымен де жұмыс бабымен видеоға бола үйіне кіргізген шығар, иә? Басқа ойы мақсаты болмаған шығар. Ал енді дәл қазір онлайн байланыста біздің Еділ. Не айтар екен? MC Еділ. Сәлем, Еділ, қалай? Жақсымыз, шүкір. Сенің видео сәлемдемеңді қабыл алдық студияда. Кәдімгідей. Иә, арнайы сәлемдеме. Иә, күшті болды. Мен енді білмеймін, ол қаншалықты керемет, керемет емес екендігін, бірақ өзіне жақсы жарасатын сияқты. Иә, үй тарапында солай кішкене өзіміздің уақытымызды алып, сондай видео түсіретін әдетіміз бар негізі. Түсінікті. Еділ, енді мәселені көріп отырсың. Қандай ойың бар, пікірің, кімдікі дұрыс, әлде Даринаның реніші орынсыз ба сенің ойынша? Жоқ, енді мен алдыңғы жолдары Даринаға қатты айтып қойдым, бірақ күліп қарсы алып, жылап шығарып қаласың деп. Енді қазір Даринаның түріне қарасам, бір шынайы эмоция көріп отырмын да. Енді мен ойлаймын, дұрыстап түсіретін бір Дарина енді кішкене осында көріп отырғаннан кейін таңдауға көп беріліп кеткен қыз да, енді көп деген жігіттерге батқаннан кейін қазір бір жігітті мен сына қарай беретін қыз болып кеткен ғой негізі. Бірақ дұрыстап сөйлесіп көп бақытты болып кеткен, мен де қалаймын ғой, бақытты болып тезірек жобадан кетсең маған да жақсы ғой, өзің ойлағанша. Иә, енді толпы ғой, мақсатты болып жобада отырмес, бақытты болып кетуің деген сияқты. Әрине. Енді именно сенің досым радойың деп жүрген рамазанмен осылай істеп жүргені болмайды деді. Рамазан жетті, сен жақын күшті толқын болатын болса айтар еді. Мен осыларға бүгін есім хан мен бір қыздармен тіктеп тұрушы едім, Дарина ренжімейсің ба деген сияқты. Оны да рамазаннан сұраймыз енді қазір. Неліктен олай ескертпей, есім ханмен жолықты бір ауыз ескертсе болатын еді деп Дарина ренжіп отыр дәл қазір. Еділ, саған көп-көп рахмет. Иә? Ал бізде студиямызға хабарласқан көрермен бар екен, көрерменнің ойы қандай, тыңдайық. Алло, қайырлы күн. Тыңдап тұрмыз сізді. Саламатсыз. Сәлеметсіз бе? Дарина, оят сұрағым бар еді. Иә, қоя беріңіз. Егер де ол Юсуханға сенбейтін болса, жаңағындай айтып отыр ғой өзі. Не деп, ренжіп қалдым жаңағындай бір қызды әкетті деп үйінде. Иә. Иә, ол айтып деп тұр ғой енді өзі. Білей ғана әкелдік, не түсірдік деп, видео түсірдік деп. Демек, реніш орынсыз, иә? Сіздің ойыңыз. Егер уақыт сенбейтін болса дегенде, не үшін онымен сөйлесіп өйтіп арақатынас тұрып. Иә, бұл да бір сұрақ болды. Сізге көп-көп рахмет. Қай қаладансыз? Атырау облысы деп жатыр. Атырау облысына жалынды сәлем жолдаймыз. Сөйлеу мәнерінен де негізінде байқалды. Ал енді саған айтып жатыр, егер сен Есімханға қазірден бастап сенбейтін болсаң, онда арақатынасты жалғастырудың қажеті қанша? Диана ханым, мен білем, біз жұп емеспіз, бірақ та это тоже самое, допустим, Абзалды үйіне әкеліп, жай ғана біз видео түсірдік деп айтсам, иә, тоже самое, Есімхан ба обиделся бы. Тоже самое. Абзал судан бәді. Жоқ, Абзал бармайын деп жатыр. Ұжымы ғой, типа, ничего страшного деп. Тоже бір жағынан дұрыс емес қой. Жай ғана видео түсірдік, жай ғана Абзалмен ән айттық деп. Тоже сылтау айтайын енді. Бұл бір қызық жағдай болып бара жатыр. Ал дәл қазір бізде онлайн байланыста Кармела. Кармела не дейді екен? Көрейік. Кармела, қалайсыз? Кармела келем дегенше Агата бірінші жетіп қойды, сондықтан Агата Даринаға айтар пікірі, көзқарасы, жалпы не ойлайды, рамазан не істеп жүр Агата қыздармен видео түсіріп. Агата. И жаңағына Еділ айтып тұр ғой, Даринаға қаншама үміткерлер келді, маған всего лишь 13 үміткер келді. 13 үміткер, иә? 13 үміткер. Түсінікті. Қазір енді Агатаны алдық, Агатаның пікірін тыңдайық.
Агата, сәлем. Дауысыңды қосасың ба? Біз сені естімей тұрмыз. Агата, қане сөйліп көрш? Бүгін біздің күн емес сияқты, я, көптеген техникалық ақаулар болып жатыр. Кешірім сұраймын, ал дәл қазір студияға хабарласқан тағы бір көрерменнің пікірі. Алло, қайырлы күн. Алло. Қайырлы күн. Яна ханым. Я, сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Роза қабыл болсын. Бірге болсын, Роза ханым. Жақсы болыңыз, рахмет сізге. Мені кімді? Мені қызым кімді? Кімді? Павлодар, Павлодар облысы кімді? Ой, атым қалдым. Дарина. Дарина, я. Өзі қолдаймын. Аха. Көзіне от бар, жанымда от бар. Бүкіл семьясы бар, работы. Осында қазақтың қыздар көп болсын. Бақытты болсын. Рахмет, кен рахмет. Дариночка, нетті байка. Мы с тобой. Я тебе всегда поддержу. Спасибо большое. Көп-көп рахмет. Енді жерлесі болғаннан кейін Павлодар екібастұз бір-біріне өте жақын. Қолдауын білдіріп жатыр. Көп рахмет хабарласқаныңызға, Роза ханым. Ал дәл қазір Романың өзі келді. Дарина, бет-бет Рамазаннан сұрасаң болады. Неге саған хабарласпады? Ол қыз кім? Қандай видео түсірді ол жерде? Өз айтып берсін. Рома. Айтып жатырмын ғой, бүгін біздің күні емес сияқты, я, не болып қалғанын білмеймін дегенмен, біздің қатысушылар бірінен кейін бірі картиналар қатып қалып жатыр. Ғаламторға байланысты мекен, түсінбедім. Ал енді, Дарина, Рома келді. Рамазан, тағы не істеп қойдың, а? Жоқ, мен, Дарина, мен саған кезінде талай айттым, а? Дарина, сезімге берілме. Алдын ала үйтпе, үйтпістеме деп, мен саған қанша рет айқайладым, қанша рет ұрыстым, жай айттым, түсіндіріп айттым, ұрыс айттым. Енді кешегі жағдайға келсек, я, мен досыммен өзімнің басқа... Қап! Я, Рамазан айтып тұр ғой, типа, сезімге тез берілме деп. Жоқ, ол сезім, қалай айтпаймын ғой, Рамазан ұнат қалдым қатты, біз таныстық үстіндеміз. Бірақ та осында кішкентай мәселе маған, ну, неприятна болды. Любой қызға қарсы неприятна болады, егер де саған, есіған шын ниетімен келсе, неліктен, ну, я, біз жұп емеспіз. Бірақ та жай ғана жазып, Дарина солай-солай деп, мен ақмақ емеспін ғой, барлығын түсінем, егер де маған дұрыстап айтса. Рамазан, я, сенің досың жарайды, мен саған, мен де саған сенемін, я. Бірақ та дос ретінде хотя бы смс жазып маған, Дарина солай, я бы не психовала, правда. Я не просто обидно было, это ревность емес ол. Кішкентай просто, қалай десе, обида. Реніш. Реніш. Неліктен маған келген үміткерім, маған келген осындай жасап жүр. Хотя біз еще әлі жұп емеспіз, жай ғана біз таныстық үстіндеміз. Мен айтпаймын ғой, Рома, сөзді айтпаймын. Мен тыңдаш. Қара, мен видеоға есім қаны попросит еттім, видео түсіруге жай. Ол, мысалы, білмеймін, шынымен қатты ше, кейде түсінмеймін, Дарина, сенше. Мысалы, сен де кезінде, натура айтсам, кезінде басқа адамдармен бір тауда ма жүрген кездерім болып, мен сол кезде ренжіген жоқпын ғой, Дарина, неге шақырмайсың деп. Просто положение сондай болады да, сондай сәттер болып қалады, аяқ асты, нечайна деген сияқты, оған ренжудің қажеті жоқ. Ал маған ренжудің вообще қажеті жоқ деп ойлаймын, өйткені мен чисто видео түсіру үшін бардым, есім қан араласқаннан кейін, дос жақсы дос болып кеткеннен кейін, попросить еттім видео түсіріпеші деп. Ал сенің минусың, айттым саған, қанша айтқам, ұрысып айтқам, қырылғанбыз да осыны же, сезімге қатты берілме деп мен саған айттым. Жоқ. Рахмет, Рома, сенің ойыңды түсіндік. Ал Агата не дейді екен? Қайтадан қосылды арамызға. Агата, байланыста. Я, Рома айтып тұр ғой, Дарина сезімге тез берілме, бірақ та мен айтпаймын ғой, все, мен Рамазанды деймін, Есіпханды ұнатып қалдым, все, мен оған там тұрмысқа шығамын деп сондай сөздер менде болған жоқ. Біз айттық, таныстық үстіндеміз. Я айтпаймын то, что прям Есімхан маған қатты ұнатып қалды. Біз әлі мен Есімханды білмеймін, қандай адам екенін, қалай десем, әлі толық адамды білмесем, қалай мен айтам, все, ұнаттым сол кісіні деп. Мхм.
Бірақ енді Романыкі да орынды деп ойлаймын, бір жағынан өйткені жігіттер қайта-қайта іздеп бір тімсікілей бергенді ұнатпайды ғой негізінде, е? Оның үстіне сіздер әлі жұп емессіздер. Ал Агата қосылды деп ойлаймын, енді осы жолы қосылса екен, дауысы шықса екен. Агата? Өте ақырын естіліп тұрсың, бірақ естіліп тұрсың, Құдайға шүкір. Қалайсыздар? Жақсымыз, шүкір, өзің қалайсың? Үйдесің бе? Үйде бәрі жақсы. Иә. Өткен жол байланыс жақсы еді, бүгін не болып қалды? Ал енді Даринаға не айтасың, Агата? Даринаның дұрыс, конечно. Олар даже жұп болмаса да, үміткер болып жүрген адам. Хотя бір екі ауыз сөз айту керек еді. Мен осындай қызбен снимать етемін деп, потому что ол жерде... Агата, сөзің аузыңда, жарнама, жарнамадан кейін жалғастыра жатарсың. Және Есімхан біздің редакцияға бір видеоны жіберген екен. Ол қандай видео? Барлығымыз бірге көрем. Және онлайн байланысқа Есімханның өзін шақырамыз. Жалғас та өзін шындығын айтар, ақиқатын айтар, барлығы жарнамадан кейін. Жарнамадан оралдық, арғарай жалғастырамыз және сәлем хаттың уақыты. Сәлеметсіздер ме, бүгін 27 сәуір Алматы қаласында немерем Даниял 9 жасқа толды. Жаным, туған күніңмен, біз сені жақсы көреміз. Ата, әжең, Павлодар қаласынан сәлем жолдаймыз дейді. Туған күнің құтты болсын, Даниял. Және Жұлдыздар карантинде Айдары Асхат Тарғынның ерекше қайталанбас видеосы экранға назар аударыңыздар. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Менің орындайтын әнім Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған Шынберген Сүлейменовтың әні «Қайран жеңген». Қабыл алыңыздар. Есіңде ме жеңеше біздің ағай, сырласып отырушы ек біз қодада. Қайран жеңгем шырқыңды бұзды қалай. Сусырасам сүт берген айран берген. Қартайып қалыпсың ау қайран жеңген. Тамаша, су сұрағанда сүт беретін жеңгелер көп болсын дегіміз келеді. Және Дарина мен әңгімені жалғастырамыз, онлайн балансқа Есімханды шақырамыз. Бірақ әуелі біздің қатысушылар Аида бастаған топ видеосын жіберіпті. Қатысушылардың арасында енді жарыс болып жатыр ғой, кімнің видеосы ерекше деген. Бірақ бірінші орын Аидан сияқты. Тамашалайық. Саламатсыз ба, құрметті көрермендер. Қазір білесіздер, карантин, бәріміз үйде отырмыз. Қас жылуды өзіме өзім жасай аламын, соны сіздерге көрсетемін. Төбеге қасымды тарап. Вау! Ал өзім қас теруді мынау астыңғы жақтағы өсіп тұрған лишний волосоктардан бастаймын. Ал енді төбесін тоже асты жаққа қарай тараймыз. Лишнийларын алып тастаймыз. Біткеннен кейін міне былай қасымызды қайтадан желімен укладывать етіп әдемі алып қоямыз. Сәлем достар, мен көліктерімді жинауға кірістім. Киімдерімді жинауға қыз баласының шкаф негізі таза тұру керек, жиналып тұру керек. Бірақ енді кішкене шашылып қапта, етпеңіздер ең соң жинай. Осылай жинадық. Оп, мен осылай жинадық. Достар, қазір біз машинаның ішін сүйкетін боламыз. Салон жүреміз. Кто больше спит? Кто в детстве много плакал?
дальше зарабатывает? Кто? Я құрметті көрермен байқап отырсыздар, біздің қатысушы қыздарымыз әсіресе шетінен қиялға жақын сезімтал арулар барлығы. Айтып тұрмын ғой, Аида бастаған топ қиялшыл арулар номинациясын бүгін жеңіп алды. Ал біз әрі қарай жалғастырамыз және студиямызға қоңырау шалған көрермен бар екен, тыңдайық. Алло, сәлеметсіз бе, қайырлы күн. Иә, сөйлей берсеңіз болады, студиядасыз. Диана ханым, амансыз ба? Неңіз ораза құтты болсын. Бірге болсын. Мен үш жыл бойы осы сізді көріп келе жатырмын. Бірақ та осы бүгін қосып отыр, көп рахмет. Менің айтайын дегенім сізге, мен мына Динара мен Дарина. Қазір. А? Дарина. Даринаға менің пікірім бар еді, қазір айтатын. Біріншіден Даринадан. Дарина енді өте дөрекі қыз деп айтуға болады. Енді оның керемет көп адамдар келіп атыр. Бірақ та бірін жарасып, бірін жараспайды. Менің айтатыным, еркек балаға болсын, қыз балаға болсын, прямо анау вестибульға шығады, соларға сөз айтқысы келеді, мені тыңдамайды. Вот Диана ханым да тыңдамайды ғой, тыңдамайды. Мне кажется, это просто неуважение. Неуважение всему коллективу, режиссерам, тем более вот ведущая. Диана ханым очень грамотная. Рахмет. Интеллигентная. Рахмет. Енді Даринаның сондай бір мінезі бар екен рас, бірақ оны біз еркелікке балаймыз көп уақытта, иә? Динара, с самого начала она себя показала очень дерзкая. Ну, прямо айтады, ойбай, ол біздің неміз, еркетайым. Какая еркетай? Она хочет замуж выйти. Она хочет быть смахой, хочет быть. Это пример, она показывает, всей молодежи пример показывает. Прямо с таким тоже настроением захватывает. Я қазақша жалғастырасыз ба ойыңызды, көп рахмет, сондай бір сүмбелі пікір білдіріп жатырсыз, тұшымды ой, көп рахмет. Я Диана ханым қанша адам болса, соншама пікір, ешқашан көрерменнің пікіріне не обижаюсь. Егер де адамның осында ойы болса, болсын. Көп рахмет, енді көрермендеріміз бізге қашанда жаны ашиды ғой. Кейде жақсы пікір айтады, кейде осылай сынап-сынап алатындары бар. Және жарнамаға дейін Агата мен тілдескен едік, дауысын естіп қуанған едік. Агата, байланыстасың ба? Иә. Сәлем, Агата, тағы да. Дауысыңды шығарып көрші, біз сені естіп тұрмыз. Иә, енді естіліп тұр. Жаңағы видеода болған сенің анаң және сіңілің бе? Сестрам. А, әпке. А, түсінікті. Сендер үйде үш қызсыңдар, иә? Иә, кішкентай Байқоңырда. А, түсінікті болды. Ал енді Агата, сен бастап жатыр едің, Даринаға пікіріңді білдіріп, Даринаныңды дұрыс деген едің. Дұрыс болғанда енді қыз болғасын ренжіп қалады ғой, потому что не предупредил, бір ауыз сөз айтқан жоқ, осындай болып видео снимать сен деп жатырып деп. Сөз жер ыңғайсыз болып қалды, бірақ ол үшін расставаться деп нені тоқтатқаны дұрыс емес деп ойлаймын. Ой, ол ойында болмасын, потому что екеу бір-біріне жараса, бір-біріне сай. Сондай бір көңілді парочка бандиттер болса. Иә. Yeah. Ал Агата, Рамазан сол видео түсірге бара жатқан кезде саған ескертті ме алдын ала? Жоқ. Маған да ескерткен жоқ. Бірақ мен ода тұрған, мен қызғанбаймын қатты. Мхм. Бірақ Агата қызғанса да сезімін білдірмейтін сияқты, қызғанышын эмоциясымен білдіре бермейді, өйткені эмоциясын қатты ұстайтын қатысушылардың бірі. Агата, көп рахмет байланысқа шыққанына. Дарина енді бірі қолдап жатыр, бірі сынап жатыр деген сияқты. Ал айтып қалған едім, Есімхан бізге арнайы бір видео жолдап жіберді. Ол видеода не бар екен, мен де білмеймін, сондықтан бірге отырып тамашалайық. Дарина'ның үміткері Есімханның видеосы. Дарина, сәлем. Менің сіздерге айтар бір сөзім бар еді. Соң кездері маған көп деген хаттар келіп жатыр. Бітпейтін комментариялар, сұрақтар. Олардың көпшілігі соншалық, что на меня не давит, әсерін тигізіп жатыр.
Соң кесірінен мен осы видеоны түсіруге мәжбүр болдым. Даринаға менің бір айтар сөзім бар еді. Қандай сөз? Менің сөзім... Қандай сөз, Есімхан? Қызым боласын. Демек, бұл жып болуға деген ұсыныс ба? Иә. Ал, Дарина, саған қайталабайшы, Есімхан, Дарина қобал жып отыр? Жып болуға дайынсың ба? Дарина? Екі күн әдейі сөйлеспедім. Так, себе әлі. Надың ой, демек. Ну да, солай. Егер сен маған сөз берсең, ешқашан солай, әрқашан мені будеш предупреждать. Ага. Жоқ, бермеймін. Согласен. Қос лайк жобасында жаңа жұп пайда болды. Егер сіздер қарсы болмасаңыздар, Сұлтан Бентен бір вальс сұрасақ, сіздерден бір әдемі би болсын, үлкені жұп болып алғашқы видео билеріміз. Жанарман жағасында жанып тұрған жұлдызы жақын болып арасың ба бәрінен де бүгін жәудірейді бота көзің қарай бере мұрлана күнне күнге жанып жүзің барады нұрлана Сұлтан, ал Дарина Есімхан құттықтаймын сіздерді. Бүгіннен бастап, енді сіздер жұпсыздар. Және шарларын қараңыздаршы. Лав деп тұр, махаббат деп айғайлап тұр біздің Есімханның жүрегі. Агатаға рахмет. Дәл қазір қатысушылардың барлығы пікір айтуға асық. Бірақ әуелі Есімхан, сенен сұрайыншы. Бұл қадамына сенімдісің бе негізі? Бұл қадамына сенімдімін. Қадамыма? Қадамыма сенімдімін. Түсінікті. Бірақ Даринаны біраз сынап алдың, не үшін? Кәдімде ренжіп, арағатынасы тоқтатып жібереме деп ойлап қалдым? Оған дейін эфирлерді көрдім, не істедім. Мен көрдім. Эмоциялар, бәрі байқалып отты, көрі отты бәрін. Мен мақсатым... удивить человека, реальные эмоции показать, шындығында да көрсетіп, и соған дайындалдым. Бұл жағдайда өте оңай, өйткені Дарина мен Даринаның эмоциясын шығара салу бір секундтық нәрсе. Шындығында шығару. Иә. Ал Дарина жан, әлі күлкісін тиялар емес. Дарина жан. Романы көрсем, Агатыны көрсем, еші. Еші айтқан жоқ да жұмахан. Технари, блин. Енді сені таң қалдырғысы келді, естен кетпес еді. Бір сөз салу болсын деді. Дарина, сен енді бұл күнді ұзақ күттің егізі. Ішіне тауы. Қобал жыма. Барлығы жақсы қуану керек қой тек қана. Бәлкім сен қанша 6-7 ай бой күткен азамат осы Есімхан шығар. Саған деген ниеті түзу. Және ұсынысты да ерекше жасап жатыр, бірақ әттен карантин. Карантин болмаған кезде Есімхан бұдан да ерекше креативті түрде жасайтынына сенімдіміз? Реально, сіз жоқ. Білмейді, не знаю. Бірақ енді сен «я» деп жауап бердің, сен де сенімдісің ғой өзіңнің шешіміне, жауабыңа. Я сенімдім, өйткені енді Есімхан ескертеді. Қайда кетесің енді? Бірақ айтпаймын деп қалды, ескертпеймін деді. У каждой есть своя личная жизнь. Жеке территория. Я жеке территория. Одан артық кетпеу керек адам баласы. Мен ана видеода по плану түсірілді, бірақ ол видеода мен жәмен өз қадамымды көрген жоқпын.
Барлығы сол жұмыс бабымен. Жұмыс бабымен. Онда болашақта Даринаға өзің үйретерсің, иә? Иә. Қай кезде ренжу керек, қай кезде ренжімеу керек деген сияқты. Ал бізде студияда алғашқы көрермен сіздерді құттықтайтын. Тыңдайық, қандай тілегі бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Қос лайктасыз, қос лайкта жаңа жұп пайда болды. Алло? Иә, тыңдап тұрмыз сізді. Здравствуйте, Диана ханым. Сәлеметсіз бе? Қабыл болсын. Бірге болсын. Передачи всех, кто принимает участие в этой передаче. Большое спасибо. Я говорю на русском языке, я человек возрасте. Я увидев дочь, которая сидит перед экраном, Дарина и Симхан зовут. Сегодня включила, я сижу, плачу. Я не могу даже, не хочу что-то лишнее скажу, чтобы все меня простили. Как я рада за эту дочь. У меня тоже единственная дочь, такому же, потому что мы в Восточный Казахстан, это русское население, преобладает, конечно, русское население, это при Союзе было, я училась на русском, не знала вообще казахский язык, что такое, 12 лет только научилась казахскому языку. Кешірім сұраймын, иә, бірақ сіздің дауысыңыз анық естілмей жатыр. Студиямызда қайтадан редакторлар хабарласып көресіздер ме сол кісіге, иә, өйткені бұл жерде ажырата алмай жатырмыз, не айтып жатыр, қандай тілек болып жатыр, әлде ренжіп отыр ма, түсінбей қалдық. Оған дейін біздің қатысушылар тілек айта тұрсын, иә, олардың барлығы дайын. Бірінші болып Кармела айтсын. Кармела. Сізге де осындай ұсыныс жасайтын кімге жетейін, Кармела? Сәлем. Аумин. Рахмет. Я тілегіңіз, ойыңыз. Дарина. Негізі Дарина шыны керек. Есімхан келгелі бері. Бірінші күннен бастап сенің жайнаған көздеріңді көрдік. Әрдайым күлімсіреп жүретінді көрдік. Иә. Бақытты болғаныңды көрдік. Және де Есімхан бүгін осындай керемет тосын сый дайындапты. Енді басында көңілім босап кетті ғой. Бірақ соңында осындай қалып келіп қайтып көзін жайнап қазір бақытты болғанында көріп отырмыз. Я, сіздер өте жарасымда жопсыздар. Және де сіздерге бақыт тілегім келеді. Рахмет. Кармала, жалпы өзіңіздің қалыңыз қалай, жақсы ма барлығы? Керемет, иә, рахмет. Иә, осы сәтті пайдаланып мен Кармелаға үміткерлерді шақырайыншы, иә. Сіздер де Есімхан мен Дарина сияқты жұп бола аласыздар, сондықтан келіңіздер біздің ерекше арудың жүрегін жаулауға асығыңыздар, ол сіздерді тағатсыздана күтеді. Рахмет, Кармела, байланысқа шыққаныңызға, ал студияға хабарласқан тағы бір көрермен, тағы бір тілек, тағы бір пікір тыңдайық. Алло, сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Тыңдап тұрмыз сізді. Аха. Иә. Саламатсыз ба, Диана ханым? Сәлеметсіз бе, Айдос мырза? Жақсы. Жалпы Дарина мен Есімханға тілек айтайын деп едім. Енді бұл екі жасқа бақытты болсын деймін алдағы уақытта. Тек қана мен айтарым енді мынау қатысушыларға тілді кішкене терминді қазақшаға мақал мәтел деп сөйлесе дейін де. Ескереміз міндетті түрде. Дарина, нәзік деу болсын кішкене. Есімханды сыйлай берсін. Есімхан, саған айтарым, нағыз қазақтың жігітісің ғой. Ханның атын берген, сол сияқты қазақ тілін жақсылап үйренсең, мықты жігіт боласың келешекте. Көп рахмет хабарласқаныңызға. Иә, мінекей Есімханға Есімхан деген атына сай бол деп жатыр. Даринаға нәзік бол, кішкене Есімханды сыйлап, ер деп бағалап жүр деп жатыр, құрметте деп жатыр енді қысқасы. Өте қуаныштымын, бізде жаңа жұп пайда болды, Есімхан аз уақытын ішінде өзінің ісімен дәлелдеп тастады деп ойлаймын. Енді алдағы уақытта барлығы жақсы болады, егер біздің ерке қызымыз қатты еркелей бермесе. Еркелемейсің ғой, Дарина? Сөз бересің бе? Құрметті көрермен, сіздерді де өзімізді де құттықтаймын, өйткені қосылайық жобасында жаңа жұп пайда болды. Ал дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін студияның тағы да бір қонағы кім, Жалғас қайдас, Айдос пен Гүлжайнада қандай мәселе пайда болды. Барлығы шағын үзірістен кейін, 1-2 минуттан кейін қайтадан қауышамыз, алыстамаңыздар.